Бақтияр Маманов еді. Бірақ жарақатына байланысты Бақтияр Маманов бұл жекпе-жекке шыға алмады. Міне, енді Мұрат Мурадлиге қарсы айқасты тамашалаймыз деген сөз. Встречайте бойцов предстоящего противостояния. В синем углу клетки бойцу 18 лет. Его рост 175 сантиметров. Профрекорд. Одна победа без поражений. Вес 70,8 килограмма. Стиль ММА из Азербайджана. Мурат Мурадли. В красном углу клетки его оппонент. Бойцу 18 лет. Его рост 181 сантиметров. Его профрекорд. Одна победа, одно поражение. Вес 70,8 килограмма. Стиль грэпплинг из Таджикистана. Нуриалло Феном Муродов! Желаем удачи бойцам, ваш рефери Халил Мамиев. Бойцы, правила не нарушаем. Внимательно слушаем команду. После команды стоп не работаем. Бүгінгі кештің жетінші Первый раунд. Құрметті көрермен, жігіттер бастап та кетті. Халил Мамиев алаң ішіндегі үшінші адам бұл жекпе жекке төрешілік етеді. Өте сенімді көрінеді Нуриолло Муродов. Әрі бұл жігіттің жанкүйері бұл аренада жетерлік. Қазір қиқулатып жатқаннан да бұны аңғаруға болады. Оу! Да, болельщиков у Нурила много на самом деле. Ал кеттік. Пошел вперед. Алғашқы тейкдаун оп оңай, оп оңай кетті, қараңыздар. Ну, пытается пройти гард, я так понимаю. Иә, қазір жартылай гард бізде, иә, өтіп кетуге де шақ қалды. Грэплингте өзін өте жақсы сезінеді, әрине. Ал Мурадли бұл жерде өзін қалай сезінеді екен, соны көреміз. Әзірше бір іс қимылына қарағанда, грэплингте тәжірибесі аздау болып көрінеді енді, шыны керек. Тағы да позицияны барынша жақсартуға тырысып отыр. Әзірше артық соққы, қимыл жоқ, иә, бір жерден бекініп алайын дегені көрініп тұр Муродовтың. Подключает локти, особо не торопится. Иә, гардты қалпына келтіре алды қалай дегенмен Нуриолло Муродов. Что будет делать дальше Мурат? Необходимо использовать, возможно, сетку, возможно, другие какие-то технические действия для того, чтобы либо же вот вязать своего оппонента и надеяться, что рефери может вернуть бойцов в стойку. Тамаша, соққы бар. Бірақ соққылардың бір санын үдету керек сияқты. Тәп-тәуір бастаған Муродов қазір сәл кідіріп қалды. Алғашқы бір шабуылына қарағанда бұл жігіттен үмітіміз зор еді, шыны керек. Мурадлидің тәжірибесі аз болса да, міне, қарсыласты партерде бүйтіп орап тастауға шамасы жетіп жатыр әзірше. Тағы да гардты бұзып өтетін сәтті күтіп отыр, әрине. Дебютіндегі жағдай, жалпы дебюті үлкен сабақ болғаны көрініп отыр Муродовқа. Қазір қатты бір асықпайды күреске салып, қарсылас шыдап шықса, жағдай қиын болатынын өзі де түсініп отыр. Сондықтан бар күшін үш раундқа да дұрыс есептей білу керек. О, подключил добивание и Міне, кетті. Позиция еншілеуге де асықпайды әзірше. Мойынға салды ма қол? Пытается выйти на РНС, по крайней мере. О! Даже этой позиции будет Не достаточно, аяқ если салды. добивание будет от Нурилло. Иә, мына жерден шығармайды, әрине. Близок к пассивной защите, Жауап кажется, жауап Мурат жауап. Мурадли. Тағы бірнеше соққы керек. О, продолжает наносить удары. Нурилло. Тоқтауға болмайды ғой. Міне, шақ қалды жеңіске жету. И Стоп! Халил Мамиев увидел достаточно. Иә, тоқтатты жекпе жекті. Грэплингте айтарлықтай бір қарқылатып көрсете алмады Мурадли Мурат. Ал Нурилло Мурадовтың бұл бізде қатарынан екінші жеңісі. На четвертой минуте девятой секунде первого раунда техническим нокаутом победу одержал Нурилло Феном Муродов! Таджикистан, вы здесь? У меня нет вопросов. Ты знаешь, что сказать. Всем ассаламу алейкум, Таджикистан! Ташкент, я уже второй раз здесь дерусь. Если очень меня заряжает ваша атмосфера, всем спасибо. Что хочу сказать? В первую очередь хочу поблагодарить своего тренера, своего секунданта. Отец, в этот раз я тебя не подвел. Моим братьям спасибо, Акай Бузург, Акай Манучер, Акай Эльдар. И залу Пукет Файт Клуб, коуч Марлон, коуч Алисон, Харлисон, Тимбой Мородов. Всем спасибо. И да, Султан, хочу сказать, первый раз, когда я проиграл, у меня были на то причины. Очень многие списывали меня со счетов. Говорили, что я не уровень. Но я бы пришел. И два победы в первом раунде. Я дал знать, какой я боец, какого уровня. И я готов залететь в топ-10, 5, неважно. Одилхон, испанчик, кто бы там ни был, с любым готов. Вау! Мне нравится твой настрой. Когда ты будешь готов и с кем хочешь подраться больше всего? Эй, братья, с кем вам интересен бой? Давай, выходи сюда, Одилхон. Давай. Все говорят о Одилхоне, я слышу. Но я думаю, он со мной не выйдет. Вот и все. Если не он, то кто? Можно испанчик, но есть незакрытый вопрос с Дамиром. Так что жду тебя. Газ. Нурилло Муродов!